дүниенің қызығы бала деген деп айтады ғой. Дүниеге бала келгеннен кейін әдемі атты таңдаған әрине жақсы. Енді қазір еліктейтін бір заман болып тұр ғой, интернеттің қатты дамыған. Кейбір кезде байқаймыз, мәні, мағынасы белгісіз. Оның не екенін біз білмейміз. Түсінігі, егер аударған уақытта қандай мән мағына беретін ат болатын болса, яғни белгісіз мән мағына беретін ат болатын болса, оның қажеті жоқ. Пайғамбарымыз хадисінде былай дейді: Абдулла, Абдурахман деген аттар Алла Тағалаға сүйкімді аттар, яғни Құдайдың құлы екенін білдіретін аттар деп. Мысалға, біздің ата бабаларымыз ішінде ол Абылай бола ма, мысалы Махамбет, ол да Мұхаммед дегеннен келіп шығады. Сондай бір ол кісілердің дін Мұхаммед болса да, атақты адамдардың аттарын қойған жақсырақ. Осы күндері шетелге, Европаға, қазір корей фильмдерін, сериалдардың ішіндегі бір аттар бар, Ин, Йон деген сияқты бір аттар бар ғой. Соларға еліктеп қоятындар бар. Шариғатта бұған мән береді. Негізгі мән беретін нәрсе, ат қойған уақытта ол бала ертең өскен уақытта өзінің атынан ұялмайтын болсын. Атқа, ата-анаға, ат қойылған уақытта мән берілетін бірнеше жайттар бар. Ең біріншісі, қияметте әрбір пенде өзінің әкесінің атымен шақырылады. Пәленше ұлы деп, төленше қызы деп. Сол уақытта сол ат ұялмайтындай болу керек. Яғни мағынасы дұрыс болу керек. Екіншісі, әрине мұсылман болғаннан кейін шариғатқа қайшы болмаған дұрысырақ. Және мағынасы да жақсы болған дұрысырақ. Осы үшеуі де аз емес негізі. Осы үшеуіне мән беретін болса, ол жақсы ат болады деп